Бірақ все равно күшті болайын деп тұр, өйткені погода ашылған сияқты. Иә. Соға қаттамаға тоқтап жеп алайық деп. Қайтадан. Бұл же место. Ровно бір жыл бұрын осы жерде, ана жерлерде сүре андай түсіргенбіз осы видеоны. Қайтып телефонның қаптамасы деген бізде де осы жаққа келеміз. Неге мына жақта жұмыртқалар бар, соны жеп жатырмыз, топчанда отырмыз. Иә, Қаттама заказ беріп, сол қаттаманы қазір жейміз келсе. И тамақ та Заказ береміз. Иә. Короче, қараңдар, самый лучший Міне переход тамақ. жасаймыз. Аделя, привет. Екі, үш, қазір жабамын, потом қаттама появится. Екі, үш, Қаттама. Бізде қаттама келді. Достар, қайтадан сіздерге сәлем. Мінекей, біз көлге келдік. Көлдің өзіне қатты кішкене салқындау болып тұр, сол үшін, бірақ та мен сол қалай шомылғанымды көрсете беремін. Неге Рүке ана жақта өзінше андай ойнап жатыр. Ана жақта уже мама жүр ғой. Су жылы, мен де өзім жаңа шомылып алғам. Мен барғым келіп тұрған жоқ, что-то былай. Мінекей, біз уже шомылып біттік. Мінекей, шығып бара жатырмыз. Көлден қазір енді бір уютный гостиница іздейміз. Иә. Мына Шолпан атаның пляжы, иә? Мінекей, чайкалар ұшып жүр. Ана жақта мінекей, чайкалар ұшып жүр. Иә, үйге. Сен чайкалар. Иә, чайкалар енді тамақ іздеп жүр. Блин, адамдар кеткен кезде келу керек. Иә. Кішкене салқындау пляж, иә? Иә. Ертең, возможно, Бірақ мен уже судан шыққым келмеді вообще. Ертең, возможно, осы жаққа келуіміз мүмкін қайтадан. Қаяққа? Иә. Может быть, А? Ау? Кафеге? Қарның ашты ма? Иә, қазір тамақ жейміз, иә? Иә. Ау? Кафеде жейміз бе? Кафеде жейміз бе? Иә? Аха. Күшті, ұнады ма саған? Маған ұнады. Ау? Маған ұнады жұмысы. Жүріңдер, қайттық ерте. Сәлем, достар. Мінекей, біз Ыстықкөлде уже екінші күнбіз. Уже ұйқыдан тұрдық. Мінекей, пляжға келіп жатырмыз. Новый пляж тауып алдық. Еще кафеге барып тамақ жеп алдық. Енді Иә. қазір новый пляжға келдік. Вообще білмейміз, қандай пляж. Қазір Иә. көрейік енді. Көрейік деп жатырмыз, иә, пляжды. Бірге енді көрейік. Пляжды көрейік. Аха. Жүр. Аделя. Привет. Де. Давайте. Пляжды көрейік. Қазір қандай пляжға келдік. Мына Чолпан атаның пляжы осындай. Жаңа ашылған ғой деймін, иә? Бірінші рет келіп тұрмыз. Андай Америкадағы мороженое сататын фургончик. Неге енді мен түсіріп бастаймын. Қараңдар, осындай мороженое сататын фургончик бар. Значит, бүгін осыны жеп көретін сияқтымыз. Бүгін обязательно бәріміз көрейік енді. Пляжға бара жатырмыз. Пляж неге алыстан әдемі болып көрініп тұр, көк болып тұр. А, мынау кафе екен. Ана жақта үлкен бір домик тұр. Значит, ол ішінде бір пирс па, секіретін жер ма бар. Иә. Ана жақта тоже мороженое сататын и площадка бар екен. Осы жақта андай зонтик сондайлар тұр. И, а, мынау арабский бір жер екен ғой. Неге мына жақта безопасность туралы жазылып тұр. Мына жақта бір арабша бір бәле а, жоқ, платный лежаки деп тұр. Арабша көрінеді негізі. Неге Ыстықкөл, құмы осындай. А, ана жақта а, мінекей пирс ана жақта көрініп тұр мінекей. Қазір суын көрейік. Ой, диванчик бар, осы диванға да түсуіміз мүмкін. Су, су қазір көреміз. А? Мынандай, примерно мынандай жерде. Білмеймін, мына жақта болмағанбыз біз, не помню такого. Қазір көрейік енді. Суын көрейік енді. Құм болсын, е. Вот. Су мөлдір ғой, жестко, ана прозрачный. Кайф қой, прозрачный су. Су прям прозрачный. Короче, осы жаққа шомыламыз. Осы жаққа келіңдер, Ыстықкөлдің. Өте таяз сияқты, ана жақта адамдар ана жаққа дейін барып жатыр, бірақ әлі таяз болып жүр екен оларға. Су еще жылы екен особенно. Енді қазір шомылып көреміз. Мына пляж уже түсіп бастады. Келе салып. Рукия, Аделя, күшті ма? Су жылы ма? Енді аламын. А? Давай түсіңдер. Шомылыңдар. А? Су жылы ма, Рукия? Мұздай? Анай. А? Ойбай! Ана жаққа барып кірсең кішкене дальше. Басын салып қойды ғой. Е, давай. Сіз. Е, давай. Ой, молодец, молодец. Аделя, давай сен де. Ой, молодец. Что она? Құммен ойнаңдар, иә? Алыс кетпеңдер. О? Қазір көрейік, мен көлге қазір секіремін. Да. Мама, қазір. Тап-таза ғой, үстінен көрінеді барлық жақта. О, рахаттанып отыр судан шықпай. Достар, мінекей шомылып жатырмыз. Бұлттар әні, күн ашық тұр. Екен аяқта Ясюк, Марьям, Рукия, Аделя, мама шомылып жатыр барлығы. Қазір мен де оларға бірге қосыламын. Су тап-таза, қараңыздаршы. Қандай мөлдір осы су. Көрініп тұршы осы. Ішінде не бар? Іші топырақ, іші барлығы. Су болып тұр. Әне балалар. Мінекей келе жатырмыз. Су әлі де мөлдір. Су кішкене жылыды барған сайын. А жоқ та мұздақ. Мінекей Аделя. Аделя, привет деп қой. Мінекей Мариям, Ясина, Рукиось. Эй, Рукия. Рукия, как? Рукия ана жақта шомылып жүр. Мариям шомылып жүр. Мама шомылып жүр. Кім? А? Давай, шомылыңдар. Ма, күшті ғой су, жып-жылы. А? Секірмей ақ қойшы, опасно. А? Давай. О, сальто қылыңдаршы. Димаш, сальто істеші. Назад или вперед? Да, любой. Аяғыңмен прям тұрсаң. Бір, екі. Ойын ойнаңдар, бір тас тауып алыңдар. Соны лақтырасыңдар. Кто первый табады, сол лақтырады. Давайте. Давайте очко жинаймын. Күшті прям мына жерде. А, күшті су жып-жылы. Бүгін күн ашық, погода. Пляжтан сырттан тауып келейік. Судың ішінен таппасақ. Мария, не сонша екі баллонмен? Мама, мен тоже. Давайте ойын ойнаймыз. Тас керек. Тас, бір зат табыңдар. Давайте тез. О, ана. О. Мына жерде еще диван бар, бана бар. Мына диван жүрейін деп жатыр. Қазір диванға түсейік, иә? Бірақ Ясек, сендер жолда соған түсеміз ғой. Мариям, саған болмайды. Аа. Қанша жұтты? Е? Қанша жұтты? Білмеймін, қазір сұрап көреміз. Таптың ба? О, тастапты ғой. Димаш. Димаш. Отыр, мен тас лақтырамын. Давайте. Раз. Бір, екі, үш. Ал. Қазір, қазір. Кім алды? Таппадыңдар ма? Давайте, давайте. Ясек тапты. Иә? Бар ма? А, Димаш тапты. А, сен таптың ба? Алып алдым мен. А, да. Бір, екі, үш. Ой, молодец, Димаш тапты. Ой, Ясек тапты. Давайте алысырақ. Давай алыстан лақтырамыз, иә? Бір, екі, үш. Рукия. А, таптың ба? Иә. Бір, екі, үш. Тауып. Төрт рет мен. Ой, молодец, Ясек. Давайте. Бір, екі, үш. Димаш тапты ма? Мариам, сен вообще? Не, аналар ғой. Давай, давай, Мариам. Мариам, давай шашку жоқ. Жоғалып кетті. Мына, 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 мына жерде екен, мына жерде тұр. А! Ой, молодец, Ясек. Енді мен. Ясек, молодец. Давай. Екеуі. Давайте. Бір, екі, үш. А. Таптыңдар ма? Ясек, кеттің бе сен? Қана, тас қайда? Ал? Жоқ. Соткам су болады. Қал. Күшті ма? Қай жаққа? Ана жақта жүрген ба? Ана жүр ғой, сол жер более глубина екен, вот этот. А, глубокий. Жақсы жер екен. Глубокий. Ойбай. Дай мен отырайын. Отырылып кетпейді ма? Сен андай чехол кигізбеуің керек еді. Сен секіргенің қасы ішіңмен түсіп жатсың ба? Ана жаққа кетіп қалған. Не үшін ар жаққа кетіп қаласыңдар? Опасно же. Орта барасың, глубокий болып жүресің, жүресің, кішкентай болады. Абайла бет. Сен болдың ба, шомылмайсың ба? А, қазір шомыласың ба? А? Демалып жатсың ба? А? Сәлем, достар. Уже үшінші күн. Иә. Біз бүгін кеште уже кетеміз Ысқкөлден, так что біз бірінші горячий источник қа барамыз, потом Көлге. Ой, Енді. көлге. Иә. Мен осы жақта болатын сияқтымын. Бірінші әне горячий источник қа 100 метр жер су тұр, ана жаққа бару керек. Иә. Соны алып, потом мына жаққа. Мен уже киіп қалдым. Мына жақта прям Ысықкөлдің буы бар ғой. Бір. Кішкентай сияқты көрінеді ғой. Бірақ ана жақта адамдар толып тұр ғой. Аяқ қарап жүр. Жақта, кажется, анандай глубоко сияқты. Неге ана жақта киіз үй тұр ғой, этно стильдік. Неге уже мына жақта, кажется, ана жақта я диванчик бар и банан бар екен. Мына жақта стройка неге бір киіз үй ма или ма? Бүгін осы пляжда қала береміз ғой, иә? Ана банан. А мінекей уже горячий источник. Маған банан. Бүгін біз банан, ой, диванға, кажется, отырамыз, өйткені бананға слишком опасно. Потом диванға отырамыз. Соны бірақ түсіруге А мына горячий источник мына жақта екен. Ана жақта бір бассейн тұрған сияқты. Жоқ, мына мына жақта екен. Мына жаққа. Қазір, короче, вход қа жақындағанда мен андай андай переход жасаймын. 400-ден, детский бар 200-ден екен. Сәлем. Уже біз шықтық, ана горячий источник тан келдік пляжға. Қалай, горячий источник ұнады ма? Күшті болды, иә? Бір уақытқа сағат болып қалды. Иә, бір сағаттан еш болмайды. Подойдет деді ғой. Иә. Енді пляжға барамыз қазір. Давайте кеттік пляжға. Бүгін вообще басқа пляждамыз, иә, Шолпан ата? Мына жақта балық ұстап жатыр, ана жақта жиегінде. Қазір былай жүрсе уже пляж. Біз уже пляжға келе жатырмыз. Кішкене ветер, бірақ все равно да ыстық сияқты. Күн ашық, как всегда. Мінекей, мына жақта батут бар екен. Мынандай мини-мини тапчанчик тар бар екен. Сондай қылып біреуін алсақ та болады екен. Кажется, су жылы сияқты, түріне ұқсап тұр. Өйткені мына жақ жабық пляж сияқты. Ана жақтарда андай зонтик тер, мына жақтарда да бар. Мына жақта жылы, жылыйды көбірек. Анау открытый пляж дейді, наверное. Кішкентай болып тұр, мына жақ сол үшін жылы болуы мүмкін. Бірақ еще глубокий да болуы мүмкін обрыв. Ну, надеемся, что жылы. Не ойыны бар? Домик салатсың ба? Димаш, что там? Қалай екен су? Жауырып отырсың ба? Қолың вообще ыстық қой. Ана Мариям, Аделя, Ясиня, еще ана суда шомылып жүр. Қалай, Ясек, су жылы ма? Су жылы ма? Су жылы ма? А. Ау? Жылы ма? Қазір ана корабль ге түсеміз, ана. Билет алып қойдық, осы корабль ге түсеміз. Аделя, привет, Таша. Сәлем, достар. Де. Ана корабль ге билет. Ал? Ана корабль ге билет алып түсеміз. Қазір уже бару керек екен же, 20. Ана жерде ғой. Қайсы? Бірінші күн. Ана жерде. А, сол пляж па? А, иә. Сол ана пляжға шеттегі. Қазір мына жақ екен. Второй день жай екен. А, күшті, мыналар рахаттанып жатыр, күшті, күшті. Корабльға түсеміз. Иә. Шықты ол. Мінекей, қазір корабльға мінейін деп жатырмыз. Вкусненькийміз мына жақта. Қазір кіреміз енді. Мінекей, кіргізіп бастады. Қазір мен корабль ішінен видта түсіремін. И правила пожарной безопасности. Жүріп бастадық Не мінекей. бросайте за борт окурки, спички и любой мусор. Берегите чистоту нашего озера. Опасные предметы и вещества, в том числе огневые и пиротехнические средства, которые могут причинить вред людям или судну, к перевозке не допускаются. Посадка и высадка только после полной остановки теплохода. О, При андай. передвижении по трапам и палубе будьте осторожны и внимательны. Запрещено злоупотреблять алкоголем, находиться в состоянии алкогольного или наркотического опьянения. Купание с борта теплохода разрешается строго при наличии на вас плавательного жилета и с разрешения членов экипажа. Купание разрешает, экипаж даст команду надеть спасательные жилеты. Они находятся под сиденьями теплохода. К имуществу судна относитесь с уважением. Үстіге шығып бастадық. Болады екен үстіге шығу. Ё-моё, қандай әдемісің! Көл. Қараңыз. Ай, кешір. Ай, үшең қайда кетіп қалдың? А? Түспеймін. Рукия. Сендер асыға түсу керек. Жоқ. Ана, бұрылса болады. Ау. Мен суға түспеймін. Қандай әдемі, иә? Күшті ме, Рукия? А? Күшті ме? Ана жағына барасыңдар ма? Да, тут тут. Жүр. А, бірінші этажына барамын. Мінекей, осы жақта пляж бар екен тағы да. Біз уже келдік, кстати. Қазір түсеміз. Ана жақта бір надувной горкалары бар, соған түсіп көреміз. Көреміз, бірақ ол платный ма, платный емес пе? Мына жақта дивандар бар, осыны қараңдаршы. Қаншама адам шомылып жүр. Мінекей, уже үшінші күн. Шомылып біттік последний раз. Енді кетейін деп жатырмыз. Болды, қайттық. Иә? Күшті болды ма? Иә. Мороженое алдым. Иә, мороженое. Мариям, қайттық. Қалай болды саған Ыстықкөл? Күшті ма? Қайттық, Аделя, да? Қайтпаймыз. Ал. Біз уже мінекей пляждан қайтып келе жатырмыз, бірақ пляждан қайтқымыз келмеді, бірақ Ыстықкөлден қайтып жатырмыз, иә? Иә. Бірақ қайтқымыз келмесе де, как-то қайттық. Иә. Қайту керек. Границаға келдік, Қордайдың границасынан. Мінекей, ана жақта фонтанчиктар тұр. Вот Қырғызстанның границасы осы. Біз бір жылдан кейін мүмкін бір апта боламыз пляжда. Күшті ме? Қайтқылар келмеді ма? Конечно. Күшті болды ма? Сонымен, видеомыз соңына келді, иә? Мынау біздің ең ұзақ видеоларымыздың бірі десе де болады, то есть ең ұзақ түсірілген видеоларымыз. Иә. Еще біз бір жыл бұрын тоже түсіргенбіз ғой Ыстықкөлді. Иә. Сонымен, біздің каналымызға тіркеліп, Лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Колокольчик қойыңыздар. Бәріне сау болыңдар.